1980 тоғыз жылы құрылған зообақтың қайта құру жұмыстарының барысымен таныстырған директор нұрғазы бұқарбаев мәскеулік архитекторлардың қатысуымен заабақтың бас концепциясы әзірленгенін атап өтті 2003 жылы африка аумағы әкімшілік ғимараты және тау экспозициясы басталу жоспарлы уақытында аяқталғанын қазіргі кезеңде 9 вальердың құрылыс жұмыстары жүріп жатқан жеткізді бұдан бөлек хайуанаттар ішінің іші көгалдандырылып ішкі жолдар мен ая жолдар бойында зобақ логотипі бейнеленген орындықтар мен орталық ішкі жолдардағы гүлзарларда жағажай аң мүсіндері орнатылған зообақта бүгінгі таңда 249 түрлі 2478 бас жануар бар мұндағы келушілердің саны өткен жылы 426 ға жетсе ал осы жылдың үш айында 60 мыңнан астам адам келген жануарлардың өсу динамикасы жыл санап артуда зообақ құрылғанда 75 түрлі аң болса бүгінде 249 түрлі жан жануарға жеткен Заабақтың жалпы аумағы 30 гектар оның 19 гектар жерге экспозициялар орнатылған мұндағы жануарлардың қырық түрі қызыл кітапқа енген шымкент мемлекеттік зоологиялық саябағында атқарылып жатқан жұмысқа оң бағасын берген аймақ басшысы жансейіт Түмебаев құрылыс жұмыстарын жеделдетуді тапсырды райбиға қызық ораз бердіхан нар ньюс